Үндістандағы мемлекеттік ауруханада 48 сағаттың ішінде жаңа туған 30 сәби шетінеп кетті. Бұл оқиға Уттар-Прадеш штатында болған. Олардың 15-і неонаталдық, 15-і педиатриялық бөлімде жан тәсілім еткен. Нәрестелердің 6-ауы мидың қабынуынан, қалғандары өзге аурулардан шетінеген болуы мүмкін. Рейтердің хабарлауынша, дәл осы госпитальде осыдан 2 ай бұрын 105 бала бақилық болған. Мұндай оқиғалардың жиілеп кетуіне қаржы тапшылығынан дәрі-дәрмектің таусылып қалуы себепші.